Сөйлестік кеше, Я сөйтіп, кездестік. қандай Шынды өзі. бітімге келдіңіздер? Достық бекен, махаббат бекен, сезім бекен араларыңызда не екен өзі? Білмеймін, Диана ханым, сөйлестік. Нақты бір нәрсе келдік деп айта алмаймын енді. Ну, сөйлестік. Өз шықсын, келсе. Кемеді ма не? Келді деп ойлайсыз ба? Келген шығар енді. Келем деп пе еді? Келем деген сияқты едік. Қазір келмесе шыққаннан кейін қадап тастаймын. Кездесу болмады ма кеше? Болды кеше кездесу, сөйлесу, кездесу болды. Кездесті. Енді бұлар кешегі кездесуді санамаған кезде де кездесіп жүрген ғой негізінде. Сол үшін шақырып көрейік келген болса. Не деген амандасу болды? Футболистер сияқты. Орын ауыспаймыз ба? Жарайды, бірінші күн неғым айық қойын. Ассаламу алейкум, баршаларыңызға. Қош келдіңіз, Хамрақ. Қалайсыз? Жақсы, аман есен. Қалай жеттіңіз, аман есен? Ой, бұл жол деген сұмдық қуып отыр, Диана ханым. Жолда қан қыздар ұстап алып жібермей. Зор ғой. Сіз сол жағын айтып жатырсыз, мен мұздай айтып жатырмын. Кеше кездесу? А? Кеше кездесу болды дейді. Кім айтты? Арина жан, Арина қыз. Жоқ, мен жаздым, звандадым, шықпай қойды үйінен. Шын ба? Өтірік айтып жатыр. Өтірік айтып жатыр, Диана хан. Мен ғой намектап айтқан. Кездесейік деп? Намекқа саған болатын историяға. Ой, деген керек емес пе? Сіздер бастайын ба, айтайын ба? Иә, бастаңызшы. Негіз былай болды. Бірақ шын мен, иә, намек деген ол қалай, Диана хан? Білесіздер, ол сторисқа түсіреді. Мені біреу кездесуге шақырмаса, мен не жуынадым, короче, тазылып бет жуамын, шашымды жуамын деген сияқты. Мен оған қарамадым, бір кезде біреу жіберді, қыз сізді күтіп отыр ғой деп. Кім күтіп отыр мен деймін ғой. Сонымен Аринаның сторисін көрдім де, мынау шығу керек болды. Негізі бір жаққа кетеміз, ол жақтан ассалаумағалейкум, ойық Асхат аға қалайсыз? Сонымен Асхат ағадан басқа қатысушылар ше? Жоқ, мен ассалаумағалейкумді бірінші былай қарадым, дұрыс па? Былай енді онда барлығын атап Хадишадан бастап Алматпен аяқтаңыз. Жігіттер қауымы ассалаумағалейкум алдымен. Иә, қыздар сәлеметсіздер. Аха, рахмет. Сонымен сол намектан кейін Диана ханым бару керексің ғой енді, ол уже прямой айтып тұр саған, былай емес. Сосын бірінші бір жерге бардық, ол жерден мен Аринаға сразу айттым, үлгеріп жатсам саған барамын деп. Сосын жолда уже үлгеретінін білгеннен кейін Аринаға жаздым, дайындал. Қазір барамын. Мхм. Сөйтіп бардық, и то жолын дұрыс таппай бір жерде қатып күтіп тұрамыз ғой. Шықты, кездестік, сосын дальше бірінші киноға бардық қой. Мәссаған? Киноға... Жоқ, киноға бардыңыздар ғой. Жаман пысық қой. Біз бір жарым сағаттай күттік киноны, негізі 12 жарымға алған болатынбыз. Біз ертеге бағаннан кейін біз сөйлестік. Одан кейін не болғанын біз жарнамадан соң білеміз, және Хамрақұл мен Диана неге ұрысып қалды, оны да жарнамадан соң білеміз. Неге? Күні кеше әңгімеден кейін, кеше достық бар еді ғой араларында. Сөйтіп достықпен киноға да барып қайтқан екен. Кинодан кейін де біраз дүние болған сияқты, Арина, жалғастырсаңыз. Жоқ, ең бірінші бүйтіп айтайын. Бірінші келді үй жағыма. Сонымен олар вообще басқа жерге кетіп қапты. Сөйтіп мен звондаймын, местоположениені жіберіңізші, барам. Сонымен мен андай кроссовка кигем, ашық кроссовки. Аяғым қарға батып, андай қарлы қалың ғой. Сонымен мен келіп, одан кейін айқылап, неғып, мына жерге келдіңіздер. Сөйтіп қарасам, машинадан гүлін алып шығып беріп жатыр ғой сразу. Ту, романтиксің ғой. Иә, негізі Диана ханым өзі жіберген адреске бардым, бірақ былай не то орналасқан ба бар еді, ол ішке кіру керек екен шлагбаум, сондай бізге ең оңай жігіттер мына жерде тұрмын келе бер деп айтасың, болды ғой. Сонымен шықты, гүлмен неғылдық, сосын киноға бардық.
бір несі қыздардың бәріне сонда ма білмеймін, ана пока бірдеңе жейсің ба деген кезде жо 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 біраздан кейін барып қарным ашты дейді. Бірақ уже не білесіз ғой, торговый центрда бәрін жауып тастайды, уақытымен касса жабады. Сонда да барып су алдым біріншісінде, бірдеңе жейсің ба десем жоқ деді. Жарты сағат әңгімеден кейін қарным ашты дейді ғой. Онда жарайды, киноны қояйық, билеттер кеттік, сыртқа шығып тамақтанып қайтамыз десем жоқ дейді. Бірақ айта береді қарным ашты. Енді анау қарны ашып отыр, менің ойымда уже кино көре алмайсың, не істеу керек, ана бірдеңе істеу керек, давай шоколад жейсің ба деді. Сосын екі шоколад алдық, попкорн үлкенін алдық, жиді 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 де, бірақ ұнамай қалды. Бағасын айтпадыңыз ғой? Шоколад пен попкорнның бағасын айтпадыңыз ғой? Қой бермейсің ба? Енді барлығын кәдімгідей былай айтып жатқанға, екі шоколад бір үлкен попкорн дегеннен жоқ, қарсаңызшы, қызығына алғаннан кейін шоколад жеу керек қой, попкорн жеу керек, бірақ андай тауықтар сияқты тез тез жейді де болды, ұнамай қалады. Тойып қала ма? Аха, мынау ұнамай қалады, ананы жеймін, ананы ұнамай қалады, мынаны жеймін. Бірақ күшті негізі. Бірақ андай екен жаңағы, мысалы бұрында араласқаннан кейін қысылу жоқ та, уже еркін әңгімеңді айта аласың. Мысалы қалай қарайсың, болашақта көз қарасың, жалпы бірдеңе шығады дегенге сенесің ба деген сияқты. Жаңахан, ау, мен кете берсем болады ма? Әй, отсайшы. Жайсыз сезім тұрған едім. Иә, әрине. Белгіні Шерхан ала салады. Сау болыңыз. Шерханда белгі, кезекте қандай ән екен? Шаруам жоқ дейді. Сөйтіп? Шаруасы болмаған дұрыс, Дианаха. Аха. Сөйтіп не айтып отыр еді, әрине өзің айтып? Сөйтіп шоколадта қалдық қой, тауық сияқты жейтеріңіз. Сонымен, в общем, кино эмоция, ана бөлек екен. Қандай киноға бардыңыздар? Айта берсек бола ма? Қандай жанрда? В общем, мультфильм ғой. Аха. Етігі бар ғой, короче. Иә, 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 иә. Жарылдым ана ішінде, көр, кино көр. Сізге ұнады ма, Арина? Иә, Диана ханым, өтті маған да жақсы. Негіз жақсы түсірген екен. Жақсы түсірген екен. Сіздерге рахмет. Арина бағалады, жақсы түсіріпсіздер. Сөйтіп, хамо, шықтыңыздар. Шықтық, сосын енді қазір білесіздер, Диана ханым сыртта суық, қол ұстасып жүре алмайсың никак. А сіздер негіз қол ұстасып жүрейін дедіңіздер? Жаман сөзден кетіп қалып отырмын негізі. Ренжімеңіздер, енді шамалы жатыңқырап тұр ма? Мына жаққа қарасам, бәрі қазір не айтамын деген сияқты. Сонымен Диана ханым, иә, сыртқа шықтық, суық енді. Аренаға қарап қоямын, жаңа кроссовкамен деп өзі айтып отыр ғой. Кроссовк киетін погода емес қазір, дұрыс па? Негізі, иә. Денсаулыққа қарау керек. Ол негізі Диана ханым қыстық кроссовка негізі. Ұлтарағы бар дейді ішінде. Сонымен үй жағына апарып тастадым, үйге жетіп алған екен жазыңыз деді. Сонымен үйге жеткен кезде жаңағы қайырылдым деп жазып жіберді уже, әлі дальше сөйлесуге желаниесі жоқ та, ұйқысы келіп тұр. Кинода негізі ұйықтап бір оянды ғой, по моему қарап отырды да кетіп қалып отыр да былай, не қызық болып тұр. Одан кейін уже болды сол қайырылтын туда сюда общение, и мен түнімен ойландым, Диана ханым. Не жайлы? Басында мысалы бізде таныстық болды, бәрі жақсы болып келді, бірақ сол кезде Арина тоқтатып тұрсыз ба? Иә. Ойланамын да, қалай болады екен бұл жолы, бұл жолы қалай болады екен деп. Тура осы орындықта отырдық, бірақ екеуміз ауысып отырғанбыз да негізі. Солай отыру керек еді қазір де, иә? Жоқ, үйтіп отырмаймын, осы жерде отырамын. Не үшін тоқтады Диана ханым? Бабник болған үшін тоқтады негізі ол таныстығымыз. Кім? Сіз? Жоқ, адасты. Иә, сол үшін тоқтады негізі таныстығымыз. Мойындамаймын. Олай болмады дейді. Негізінде, ау? Жоқ, бабник деп отыр ғой енді, бірақ Аринаның эмоциясына қарасақ, кәдімгідей хамо келді деп ойлайсыз ба десе, келмеді ма не деп андай бір кәдімгідей күткен адамның несін білдіріп тұр да кәдімгідей. Сол жігітті өзің жақсы көріп тұрсың ғой, бірақ мен ондай нәрсесіне көзім жетпепті, ондай адам болған емес па? Жалпы былай деп айтқым келеді де, өткенде ізбасар мырза осы ортаға шыққан кезде, енді андай бір үлкен қателіктер жасап қойған кезде, бұл кісі ондай сыртта сөйлесуін қоймайды, бүйтпейді сөйтпейді деген сияқты пікір сөздер именно Аринаның сөзіне шыққан еді. Ендіге өзің сыртта сөйлесіп жүр екенсің, сол адамды осы ортадан көргенге қатты қуанышты екенің кәдімгідей эмоцияңнан көрініп тұр. Ортаға сары орындыққа бүгін мен отырдым ғой, енді күні кеше сен отырған кезде бірден өзің айта салуың керек пе еді деймін да, негізі осылай осылай мен хамомен кездесіп жүрмін, бізде бір бірдеңе шығатын сияқты, сондықтан мен хамоны шақырсам деп едім деп жобаның шартын бұзбай солай өзің жүйесін дұрыстап айтсаң дұрысырақ болады. Жоқ, бұл жерде былай мен айтайыншы, Аринадан бұрын негізінде шартты бұзған мен шығармын, мен жаздым ғой. И то ол қалай, Аринаға кінәні артудың қажеті жоқ, біз екеуміз бір залда жаңағыдай жаттығу жасаймыз. Одан кейін қалай бүгін залға келесің ба деген сияқты, былай артық ештеңе жоқ, тек қана сәлем түзу болған, но бір жерде кездесу болды ғой, осы жаңа жылда ма кездесіп қалды. Студияда ма? Иә, содан кейін ғана сөйлесіп бастадық, а так екеуміз екі жаққа кеткеннен кейін вообще сөйлеспегенбіз. Сосын ғана тек әңгімеміз жарасып туда сюда. Бірақ сіз Дианамен сөйлеспедіңіз бе? Сөйлескенбіз ба? Иә, сөйлескен. Жоқ, былай айтайыншы, сөйлесу қалай тоже сәлем түзіп. Өтірік айтпаңызшы, шығамын.
қалай дейсіз? Өтірік айтпаңызшы деймін. Жоқ, өтірік айтпаймын ғой, Диана ханым білесің ғой. Диана ханым мен айтсам ба? Жоқ, мен айтып алайын да. Жоқ, сол Диана жайлы ғой. Айта ғой. Хамо, қош келдің. Бірінші мына жақты айтып жіберем бе, Диана жақты айтып жіберем бе? Дианадан бастайық иә. Негізінде екеуінің тікелей эфирлерінде мен көргенмін бір ретте. Сол кезде екеуің бір дос ретінде сөйлескен адамдарды көрген жоқпын. Дұрыстап қарау керек. Дұрыстап қарадым. Осы екі көзіммен. Сол кезде сен жаныңдағы достарыңа айтып отырсың, ой, келін ғой, сәлем салмайсың ба деген сияқты иә. Сол кезде енді жай ғана достық ара-қатынаста болып жүрсеңдер, ондай әңгіме болмайды ғой. Жоқ, кім көрді тағы да? Кім подтвердит? А Диана ханым, мен де қазір есіме түсті, бір эфиріне тоже кіріп қалған болғанмын. Сол кезде осы Дианаға үміткер болып барамау деп айтқан болатын, енді есіме түсіп отыр, моль айтқан кезде. Кім? Сіз? Мен ба? Сіз? Жоқ, Диана ханым. Бізге тағы бір экс қатысушы айтқан еді. Осы Диана мен Қамырақолдың сөйлесіп жүргені рас па деген сияқты. Содан кейін еріксіз ой туындайды. Мүмкін шынымен де сырттай сөйлесу, араласу болған шығар Диана. Жоқ, былай ғой негізі. Бәрібір стар, мысалы, ескі қатысушылар әңгімеміз жарасады, бір-біріміз түсінеміз. Әзіл болсын, басқа жағы болсын. Мен Тимоле бұл кісінің үй жағында не қамыз ғой, ата-анасымен танысқанымыз, ағасымен жақсы араласам, даже ағасының көзінше де айта беретін, қарындасың бересің ба деген сияқты маған тұрмысқа. Әзілдеріміз ровно болатын, бірақ артық қылық ештеңе жоқ та. Ойнасақ та эфирде даже көріп отқан кісілердің өзі бүйтіп айтатын ғой, қосып не қылмайтын. Әзілдер жарасатын қатысушылар. Жаңа ханым, ойлап отырмын да, осы ұрыстарының бір себебі осы арена емес па деп. Мүмкін сен Дианаға келем деп айтып жүрдің, и одан кейін арена қосылып кетті да, тренировкада жүрдіңдер бірге, и содан Диана қызғанып бастат, кәні маған келем дегенің деген сияқты ұрыс болып, сонымен... Жоқ, бұл жерде басқа. Қара тізімге кетіп қалған жоқсың ба? Қара тізімге, кім, мен ба? Ойда, кеше қара тізімдеміз деді ғой бір-бірімізде. Жоқ, қателескен, қара тізімде емеспіз біз. Бізде тек қана, мен де просто мынандай үміткер қабылдап отырғаннан кейін тағы не то түсініп қалмасын деп эфирға шықпай, просто отписка істеп тастадым, болды. Жоқ, енді сондай қадамға бару үшін бір нәрсе арада болу керек қой. Сіз өзіңіз айтып қалдыңыз, ой, ескі қатысушылармен жақсы араласамыз деп. Ал сол сәтте араласпай кетулеріңізге не түрткі болды? Былай ғой, Диана ханым, қатты ашық айтпай қойын, былай. Болады ғой, араға бір от салатын кісілер. Негізінде кім қалай екенін айтпай қойын, бүгін сөйлесіп шешіп алу керек сияқты. Негізі екеуміз екі жақтан бір-бірімізге жамандап тастаған просто. Солай деп ойлап отырмын мен бағана бір әңгіме естігеннен кейін. Мен алатын ана жаққа жамандайды, ана жақ келеді, саған сен туралы мынандай әңгіме отырай ғой деп. Осыны өзі қалсыншы, мен бір шешіп көрейінші, кім не, кім өтірік айтты, кім шындық айтты. Вот, сол нәрсе арада біреу бар да, понимаете? Вот. А былай артық ештеңе жоқ. Моля, сен қатты ойланып отырсың, ойланбай ақ қойшы. Жоқ, ойланып отқан жоқ. Мен де ойланамын. Мақұл, Диананікін айтты ғой, кейін өзім сөйлесіп алсақ деп. Сендер жақ айтсам бола ма енді? Айтшы. Қазір мен ойлап отырмын да, негізі екеуің таныстықты бастап кеткен сияқтысыңдар уже. Кім айтты? Арина, сен жақтан қатты бір андай не болып жатыр деп ойламайсың ба? Махаббат, бір сезім деген сияқты. Өйткені бірінші шақтың бәрін сен бастап келатсың да. Мақы, оны сен бастаған кезде сары орындыққа отырдың ғой. Сол кезде аяқ асты шығып кетті деді да. А одан кейін жігіт өзі айтты, иә, ертең мен келемін деп. Бірақ оны сториске салып, мен киноға бір кездесуге барсам, ол келмесе мен бет қолымды жуа беремін, и жаңағыдай біраз намектер тастады деді ғой. Ондайдың не қажеті бар? Егер де жігіттің сезімі бар болатын болса, неге соның барлығын жігіт бірінші жасамасқа? Жоқ, Моля, қарашы, сен неге бір кішігірім нәрсені ұшықтырып жатсың да? Жоқ, ұшықтырып жатқан жоқпын. Негізі осындай сөздер Диана ханым бір жақты жауап тастайды. Сен мынандай істеп жатсың деп, мынандай істеп жатсың деп, қыз мысалы енді бет ашылып кеткен кезде жігітті де тартады ол нәрсе ше. Қазір сен ашылып кеткен нәрсені жауып жатсың да, бұл ойланады қазір, а мен қателік істеп жатырмын, значит хамон өзі келу керек деп туда сюда деп. Қамырақұл, мен екінші сезоннан бері мен сені танимын ғой. Танымайсың. Жақсы танимын. Танымаймыз ба? Арина, не деп жауап берер едіңіз мөлдірге? Иә, Диана ханым мына жерде айтып жатыр ғой. Мен прям қатты намектаған жоқпын, просто бәріміз білетін шығарсыздар, қыздар енді бас жуатын болса бізге қиын ғой. Одан кейін қайтадан оны кеп тұру, менде кеп тұретін нәрсе де жоқ. Енді үйге көшкеннен кейін сөйтіп мен айттым. Енді келмей жатса, лучше мен басымды жуа беріп, бояуымды өшіріп жата берейін деген сияқты. Сосын өзі жазды ғой, жарты сағаттан кейін барам деген сияқты. Бірақ сіздерге кеше кездеспесе де жарасатын еді ғой, осы жерде кездессеңіздер. Былай, Диана ханым, негізі ол нәрсені ойладым. Қазір мынау қайтсам болады деп айтқанда, әңгіме болып мынау. Бірақ екі жақтан да қарауға болады. Қараңызшы, мысалы мына бала сөйлесті, бірақ әрекет жасамады деген нәрсе де болады да. Неге сол күні бір жерге шақырмады деп, ол да тиісуі мүмкін еді.
Сосын менде екі ой болды, либо қаз кезесуі шақырым көрек, либо шақырмам көрек. Не істейм деп отырында, сосын үйде балдармен ақылдасып, жарайды енді бұрыннан. Ақкентте бір жиналыс жасап жібердік дейсіз ғой, оқта тіпті. Иә, өз ақкентшілер отыр ғой. Иә, сонымен солай болды. Қаз сіз қалай ойлайтыныз, егер мен кеше, мысалы, өз бастадым да, кеше шақырмасам еш жаққа, айтатын еді. Күшті болатын еді, бүгін ортаға екеуіңізді шығарып, іште қандай сезімдеріңіз бар, ресми түрде таныстықты бастаймыз ба деген сұрақтарды қоятын едік. Бірақ сіздерде расымен де қатысушылар айтқандай сыртта әлдеқашан басталып кеткен сияқты. Жоқ, Диана ханым, енді таныстықты айтпай қояйын, басталып кетті. Но біз залға бірге барғаннан кейін я шынымен де мен жақтан енді кішкене болса да бір андай үміт дейді ғой сондай болды но мен нақты айтпаймын менде қамауға прям ұшып тұрған сезім бар деп үміт болды бірақ үміт. Сезім жоқ деп айтады ұшып тұрған сезім болмаса просто күні кеше кездестіңіздер де оның алдындағы кездесу қай кезде болды біз одан енді, жоқ оның алдындағы кездесу оның қай кезде болды одан алдын кездесу жаттығу залында ғой иә тек ана бір общий жиналғанда болды по моему а былай жеке жоқ жоқ мен түсініп отқаным осы уақытқа дейін аринаға күшті күшті әдемі түрдесі түрі бар сөздесі сөзі бар салмақты жігіттер де келді ғой бірақ соларға ашылмағанның себебі осы бірден бір хамо сияқты болып тұр да бұл жерде енді қосылай серісі өзім ғой соған жоқ ер жігіт негізі бар ғой енді бұл екі адамды қатты бір кінәлаудың қажеті жоқ өйткені бұл екеуі өткен сезоннан бастап бір бірлерін таниды және де шынымен де тіл табысу жағынан болсын әңгімелесу жағынан бір бірлеріне жақын және кей жағдайда болады действительно ер азаматты жай ғана досың ретінде қабылдап жүресің да там бірге қызығушылықтар дегендей хобби соның барлығы ары қарай сезім ашылды деген Диана ханым әрине мен түсінемін кешегі кездесулерін онша құптап отырған жоқпын дегенмен де аринаның көзінен бірінші рет осы уақыт аралығында кішкене болсын сондай бір от көріп тұрған сияқтымын немесе жалпы бұл тақырып ұнаватыр либо сен действительно Қамырақұлдың қасында өзіңді сондай бір жайлы сезініп отырсың әрине солай ма иә Диана ханым кеше де сөйлестік қой біз мен не үшін кеше кездестік мен просто нақты білгім келді да хамода бар ма сондай жулық жоқ әрине бұл жерде сен кішкене әділетсіз поступила понимаешь то что өйткені мына жерде сен айттың ғой тікелей эфирде сен кешегі кездеспей ақ осы жерге келуің керек еді сол кезде сен Қамырақұлдың аузынан кәдімгідей естуші едің хотя бы для тебя тоже было бы новшество дегендей ғой а так как будто сыртта арақатынас құрылып жай ғана осы жерге әкеліп міне біз де таныстық біз біргеміз дегендей сөз сияқты түсінесіз бір сөзіңізде сіз айтып қалдыңыз менде алып ұшып тұрған сезім жоқ бірақ иә үміттің пайда болғанын мойындаймын дедіңіз ол үміт Қамырақұлға деген қашан пайда болды өйткені дұрыс айтып жатыр үміткерлер келді кетті бірақ мүмкін одан да бұрын үміт болған шығар және арада жылулық пайда болған шығар жоқ Диана ханым енді мен последний раз залға барғанымды айтайын ба осы арысқа кетпей тұрып последний раз барған болатынмын одан кейін залға бармағам хамо жазған енді залға кел деп но мен бармаған болатынмын ал үміт қашан болды осы сарын орындыққа отырмай тұрып сол бір күн бұрын біз сөйлесіп болатынбыз иә сол уақытта үміт болды ассалаумағалейкум Қамырақұл қош келдің негізі Диана ханым мен былай ойлап отырмын да екеуі бір біріне жарасады сөйтіп айтшы және де бұл кісілерде ертең болашақта балапандар болса әдемі болып туылады деп ойлаймын және де Диана ханым мен былай ойлап тұрмын да негізінде ше сары орындыққа сіздер отыр ау жоқ бұл кісіні сіз сары орындыққа отырғызбаған кезде бұл әңгіме шықпайтын сияқты деп ойлайтын едім негізі ше құпияда қалатын еді және де менің ойымша бұл кісілерде изначально договоренность бар сияқты жаңағы бір білмеймін мен эфир жасау мақсатында коммерция бар сияқты негізі сөйтіп жоқ мен өзіңмен шатастырма данияр мен ондай жігіт емеспін эфир жасап кету ондай мәселе емес кешегі әңгімеде просто сондай болды мен саған керекпін ба өзі деп ше неге именно мен деген сияқты сұрақтар болды ол жерде ал ол эфир жасау басқа нәрсе даже мен кеше де айттым егер де жақсы болатын болса вне эфира шығып кете аласың ба менімен бірге деп иә солай да сұрақтар қойып мен ойлаймын арина егер барлығы жақсы болса сөзсіз кетуге де дайын иә әрине ол аринада ұнату бар ол сезіледі сол Қамырақұлдан сұрайын дедім жаңағы сен сияқты эфир жасамаймын деп мен қай жерде эфир жасадым білмеймін әйтеуір көзім түсіп қалды бір махаббатым бір ашылып бір жабылып сондай бірдеңе болып жүрдіңдер ғой мен қатты басым соғып қараған жоқпын енді жоқ енді мақұл ол сенің ойың ғой енді ол менің мнением болды сол мнениемді айттым болды дұрыс ертең даже жақсы болып кетсеңдер нұр үстіне нұр ғой негізінде әрине просто сіз айтып қалдыңыз мен саған керекпін бе деп арина сұрақ қойды ма әлде сіз аринаға қойдыңыз ба ал сізге арина керек пе енді керек болмаса диана ханым кірмеймін ғой
Жо, керек болса, күні кеше телефонға сөзге шықтың ғой сен. Сол кезде енді оған дейін сарыорын тұтқан Арина доспыз деп отты да. Жақсы әдемі керемет доспыз деп отты. И сен хабарласында Арина достық деп отыр ма, не, ол негіз достық емес қой дедің. Сонда сыртта достық емес болып жүрсең, неге өзің сол Арина сарыорындыққа отырмай тұрып, өзің қадам жасап келмедің? Енді былай қарашы, ер жігіт, мен сарыорындыққа отырып отқан білгенде жоқ ма негізінде? Мен үміткер бар ма жоқ па, оны да білген жоқпын. Просто мынандай ғой, байқайсың өзіңде сыртта бір адаммен араласып жүрген кезде бір сәл жылылық сезесің, мынау уже сәл достықтан артық сияқты ғой деп қарап жүресің да. И когда өзім решиться еткеннен кейін мүмкін өзім бастайын ба деген сияқты болды да, бұл жерде басқаша болып қалды да сәл. И кеше мен алып жоқ жоқ былай былай десем Аринаға тоже неприятно болады, дұрыс па? Маған кеше де негізі неприятно болды. Кеше негізі Диана ханым, шынымен де біз осы уақытқа шейін дос болып болғанбыз. И кешегі әңгіме айтқаннан кейін мен де біртүрлі қалдым. Мен сыртқа шыққаннан кейін мен айттым, не әңгіме? Сіздің тарапыңыздан вообще жаман болды, жаман болып көрінді ол әңгіме. Маған ол әңгіме ұнамады. Не біз доспыз, дос болып санап жүрсің ба деген сияқты. Мен шынымен де дос ретінде сөйлесіп жүргеніміз рас, но одан артық менде әңгіме болған жоқ. Жоқ, бүйтейікші Арина, енді мына жерде как будто тек қана мен ғана бүйтіп неғып жатқандай көрсетпей ақ қояйық. Сенде де бірдеңе болды ғой, дұрыс па? Болғаннан кейін мен кеше айттым ғой, иә қабылдаймын деп сізді. Оның бәрі жақсы. Өзім мына жерде сәл қобалжып отырған кезде қыса бермесем мен. Жоқ, Диана ханым, тағы сұрақ қоя кетейінші. Хамо, сен айтып жатырсың, дос ретінде араластық. Содан кейін енді кеше сен хабарласқан кезде айттың, иә жоқ, біз негізі жай ғана дос емеспіз дегендей. Бірақ Дианамен осы вот именно арадағы сөйлесу, қалжың тасу, соның барлығы қай уақыт аралығында болды? Просто мен түсінбеймін да, сен либо екі қызбен бірдей араласып жүрдің, және де қай жақтан кішкене үміттен қалады, сол жаққа қарай бет бұрдың ба? Әлде все-таки ол бірінші Дианамен, оймен ештерсе шыққан жоқ, содан кейін иә Арина дегенде сондай болды ма? Жоқ, жоқ, біз жоқ. Арина жоқ кезден бастап Дианамен араласатынбыз. Біз алдыңғы сезоннан бүйтіп сөйтіп приколмен жаңағыдай эфирға шығып әңгіме айтып былай сен айтып отырсың екі қызбен сөйлеспеді. Жоқ, Аринадан алдын сөйлесіп жүретін. Арина, сіз білдіңіз бе Хамрақұл мен Диананың? Иә, Диана ханым, мен тренировка барып жүргенде менің алдымнан екеуі сөйлесіп жүретін еді, не прямойға кіріп, прямойға кіріп екеуі сөйлесіп. Ну, мен екеуім прямойларына кірмейтін едім, мен өзім жұмысыммен, ол Хамо өз жұмысымен жүретін еді да, өз тренировка. Ну, мен көріп қойған болатынмын екеуім прямойда отырған. Сол уақытта естіп қалған болатын, осы үміткер болып барам ау деп айтқан болатын. Диана ханым, тағы бір сұрақ қоя кетейін. Жаңа Хамрақұл айтты ғой, арада бір адам бар, екеуміздің арамызға от салып жүрген, иә Диана екеуін. А егер де ол от салынбаса, онда Хамрақұл сен Дианаға үміткер болып келіспе? Сол достық күйінше ғой. Бұл жерде вещ бізді просто бір бірімізге жаман көрсетіп қойды. Сен қалай қабылдап жатқанын білмеймін. Бізде андай күшті достық етті болады ғой ондай. Сенде де мысалы дос жігіттер бар ғой, тура сол сияқты күшті дос болып жүрдік, любой прикол түсінетіндей. И просто алды да маған келді, сен туралы мынандай әңгіме болады. Ол кім? Қойшы Диана ханым, өзім шешіп алайыншы бірінші. Әлде ол өтірік пе, әшейін өзі шығарып жатыр ма сондай? Жоқ, Хамо, просто эфирде отырған қыз, үміткер күтіп отырған қызбен тікелей эфирге кіріп, келін бала, давай бізге сәлем сал, немесе мынау болашақ сіздердің келіндерің деп айту қаншалықты дұрыс дегенім ғой. Бұл жерде сен кәдімгідей бәрі де тікелей эфирге кірген кезде білесің. Қосайық, қатысушылардың барлығы қарайды, иә, сен де экс қатысушысың. Бәрі де сұрақтар қойылады, бір күмән туындайды оқырмандардың тарапынан. Ой, мына екеуінде сонда бір нәрсе бар ма дегендей. Сен онда қай оймен оның барлығын жасадың деген? Жоқ, неге сол кездерде айтпадыңдар деймін де? Дорогой, мен көрмеппін ол тікелей эфирларды, мен в принципе тікелей эфирларға кірмеймін. Енді сіз қазіргі келіп тұрғаннан кейін қазір келіп тұрсың, Аринаға келіп тұрсың, иә, осыған дейін действительно бір сыбыс естідім, то что Дианаға қарай бір нәрсе бар дегендей. Сондықтан да жай ғана қазір міне аражын ажыратып отқан ойым. Және оны тек бұл студияда отырған қатысушылар емес, студия сыртында жүрген айтып жатырмын ғой, экс қатысушылар да байқаған. Жоқ, мен Диана ханым айтып кетейін, бұл жерде мен кімді Диананы түсінбедім да. Хамал жарайды, ол эфирдің сыртындағы жігіт, мысалы сөйлескен кездегі өзінің жаңағы былай айтқан кезде әзіл қылып та айта береді Хамон, білеміз ғой. Мен бұл кезде түсінбей жатырмын, бұл жерде сонда Диана Хамон ұнатып қалған түрі болып тұр ғой. Мен кеше жай немен айтып қалдым ғой, ой біз блоктап тастаған мен деген сияқты. Ол блоктап тастау деген нәрсе ол басқаша нәрсе. Ол Диана ханым әшейін әшейін блоктамайды ол. Ол бір біріне ол мүмкін, мен ойлаймын бұл жерде Диананың сезімі қатты ашылып кеткен Хамоға. Диананың өзінен тікелей сұрайық та, егер де мен айтып жүрген. Енді ол қазір не деп айтады? Иә, кезінде менің сезімім ашылған, қазір ол сезімді жауып қойдым, өйткені сен Аринамен таныстықта жүрсің деген сияқты. Дианаға микрофонды ұсынайықшы. Диана, бағанадан бері үнсіз отырсыз. Сезім бар ма Хамрақұлға? Жоқ. Сүйем дегенін қайдан? Диана ханым, сүйем кем дегенін қайдан?
Диана ханым, кеше просто эфирден кейін негізі Дианамен сөйлескен болатынбыз, иә. Диана, тіптен бұл тақырыптың жан көтерілгенін қаламайды. Демек, ауыр шығар. Ауыр болғанда, Диана ханым, именно Диананың ата-анасы тарапынан, туа-туысқандарының тарапынан негізі Хамрақұлға деген қарсылық бар. Өйткені, значит, ондай бір сөз болған, то что хамо, видимо, бір қырындаған түр бар ма дегендей. Ойбай, жоқ, айтады, сен сөзін дұрыс түсінбедің, жоқ. Диана ханым, ондай емес, біледі ғой, менің ата-анам да хамон жақсы таниды ғой енді. Жақсы жігіт деп всегда мақтап отырады. Просто мына жерде мен отырғаннан кейін барып, көп жігіттердің аты аталған сайын мен қосылып кетіп отырмын ғой барлығына ше. Соған кішкене ата-анам айтады да, қызым мынау енді ұят қой дейді да, ертең сен де, например, ол жақтан шынымен де тұрмысқа шығып кетесің ба, әлде бұйырмай қалса ертең артынан сондай сөздер кетіп қалады ғой. Кішкене өзіңді бекем ұстап жүрші ол жерде жүргенде деді да. Кеше де осы кім Арина енді хамамен сөйлесті ғой сол кезде де. Қайтадан менің атым нетіп кеткеннен кейін мен уже ойладым, мәса қазір енді үйге барсам ата-анам тағы да переживать ететін болды ғой деп. Жоқ, ата-анам переживать еткенде тікелей эфирға шыққанымызды көретін ғой. Сен қасында жүретін, мен амандасатын, қалай статья, қалай саға деп. Жоқ, бұл жерде мәселенің мынандай болып тұр ғой, қыз бастырмыз айтып жатыр да, Диана да ұнатқан шығар, басқа шығар. Неге ондай осындай сәттерде қыз ғана кінәлі болып қалу керек, үміт берген жігіт те кінәлі болу керек қой. Көрдік өткенде Гүлназымның расымен де кеше Тимур айтпақшы, салонның ашылуында Диананың қасынан өзін айналшықтап шықпағаны рас хамо. Соны мойындай білу керек. Мүмкін я одан кейін араларында бір түсініспеушілік болып, көңілің Аринаға қарай ауған шығар. Мен оған да енді мен айтпаймын, что сен Аринаға жаңа айтып жатыр ғой, коммерциялық жұп болады деп мен олай ойламаймын. Өткені кезінде үміткер болған кезде енді араларында куәгер болып жүрдік қой кездесулеріңде. Сол кезде хамоның Аринаға деген көңілі өте бір жақсы болған, ынтасы да өте жақсы болған. Ол кездесінден араларынан түк шықпағанын себебі екеуінің характерларының бірдей. Қырсықсыңдар, тез ренжисіңдер. Вот сол мәселе ертең алдағы уақытта сендерге кедергі келтірмей ме деген сұрақ менде. Негізі былай ғой, меруерт, әрбір адам өзінің өткен несінен сабақ алады, дұрыс па? Біз де көрдік басында сәл сәл ақымақтау болдың, жаңағыдай өтіп баратса сықырып деген сияқты. Сендер бар кезде ғой, тем более вот соны әлі күнге дейін қайталап айтады. Енді ол былай ғой, қалай айтсам болады, қалай кәдімгі миым загружаться етіп кетті бар ғой, ана жақты жылап жатырмын, мына жаққа түсіндіре алмай жатырмын, не болып кетті, жабылмасаңдаршы қазір, ашылып алайын қазір. Сонымен мен ойлаймын, енді ол нәрседен біз сабақ алдық Диана ханым, иә. Аринада ол кезде қалай болды, қазір қалай, мен қалаймын, бұрын қандай едім деген сияқты. Енді сол ошибкаларды қатты қайталамау үшін бір бірімізбен дұрыс әңгіме құру керек, дұрыс диалог. Иә, диалог болу керек. Енді осы жерде айтып өтсем, айтып өтсем бола ма? Диана ханым, ау, бүгіндікке бірінші рет сөйлейін деп отырмын. Сөйлеңізші, сөйлеңізші. Кеше Мерей айтты ғой, көп сөйлейтін жігіттер ұнамайды дегеннен кейін кішкене тыйылып отыр екен. Сразу кетіп қалыпсың. Жалпы хамо, енді сен де жақсы танисың, мен де жақсы танимын ғой енді Аринаны ше. Жалпы бір сұрақ қояйын деп едім. Аринаға негізі өзінің айтқанын істеткісі келетін ғана жігіт. Сен ертеңгі күні дайынсың ба мысалға солайынан айтқанын істеп, иногда сөйтіп түсіп қалуға деген? Шерхан, сен мен бұрыннан танисың, иә? Мысалы, түлкі басты жігітсің, бірақ сен ойлайсың ба мен сондай болады деп? Жоқ, енді соны қалай шешесің деп қойып жатырмын ғой. Арина ол өзінің, мен өзімдікін дейсің. Біздің ара қатынаста мен сөйлеймін. Мен шешем дейсің. Иә, всегда сондай болған. Диана ханым, тағы бір сұрақ пайда болып тұр, Алматы жібереші. Енді былай қарасақ, кезінде Шерхан мен Арина екеуі таныстық болды, екеуінде керемет бір махаббат болды да. Енді бұл екі пәтерлес қой, бұлар бір үйде қалай тұрады деген сұрақ болып жатыр. Қалай тұрасыңдар бір үйде? Алматы сіз де қояйын деп жатырмын. Мен қояйын деп жатқан мерекелі. Байғой Диана ханым, қазір қарап тұрсам, мені Шерханға, Шерхан маған против қойып жатыр. Мына сөзбен негізінде. Сенің ойынша, либо мен, либо Шерхан біздің квартирадан кету керек па? Қалай ойлайсың? Жоқ, мен ешкім біреу кетсін деп жатқан. Әрбір адамның өзінің порушылығы бар, дұрыс па? Ол кісі біреумен танысады. Мен қазір ешкіммен сөйлеспеген қызды қай мектептен іздеймін ба, садиктен іздеймін ба? Қалай ойлайсың өзің? Болды, мақұл. Бір махаббат болды. Екеуі үйленіп ажырасқан жоқ қой, главное. Және бірінші жағдай емес. Ол пәтерде Ақтөре мен Данияр ханзаданың да басы ісіп кетті. Жоқ. Бір осы жерде айтып өтсем бола ма? Енді Хамрақұл тікелей эфирде қыз баласы мен, енді бұл жерде үміт күргітіп отқан қыз баласын өтіріп, қасындағы отқан жолдастарынан емес таныс жігіттерге мынау келін балдарың сәлем салып, сосын оның ағасына барып, иә, оның ағасына білеміз қандай мысы бар, сол жерде мен қалай қарындасың бересің ба, болмаса мен күйеу бала болсам деген сияқты әзіл айту үшін де бір мына жерде бір нәрсе болу керек, и бір жүректілік керек деп ойлаймын. И қалайша сондай бір қарым қатынас бола тұрып бірден Арина деген? Жоқ, сен сұрақтарыңа қалайша сен ой анаған бүйтемін дедің да енді мына жаққа секіріп жатсың? Ондай емес, мен перебаловаться етіп жатқан жоқпын. Просто машинамен сол кезде кім болды машинада тағы да? Меруерт, сен бар ма едің? Машинамен келіп тоқтап қаламыз, сол кезде ағасы Тұрарды көріп қаламыз, иә, сондай еді, иә. Қатысушылар мына жақта, ана жақта да қатысушылар отыр. Сол кезде терезеден басып шығарамын да жатамын деген сияқты сұрақтар болды. Ол жерде бәрі прикол, бәрі қандай сұрақтар болды?
Қарындасыңызды маған бересіз бе деген сұрақтар ма? Сен алдымнан өті көріп пе алдым мен деп шығы енді. Енді, егер жігіттің ондай ойы болмаса, қыздың туған ағасына ондай сұрақты қою әбестік. Жаны кірді ау. Демек, мен бәрібір мына ақиқатты мойындаймын, ол сәтте сізде Дианаға деген ой болды. Диана ханым, мен айтсам бола ма? Егер де менің нашар болмаса, ол қосылайықтың туған күнінде болған күнінде де, сен оны сториске салдың. Дұрыс қой. Тұрар аға бұлай тоқтаған кезде сен түсіріп салдың ол нәрсені. И сенің хамо қазіргі айтып атқан әңгімелерің өлде мұна отырған жоқ та. Диананы бір мазақ қылып отырсың да, өлім күйім сүйім деген қайда деп айтсай деп. Қызың сен ауыр тиіп отырып жылап отқан көріп отырсың, неге бір нормально айтпасқа сол нәрсені? Жоқ, қараш, мөлдір, түсіне алмай отырмын ғой, қазір әрбір сөзімді ұстап жаңағыдай либо жылатып жіберу керек, либо ұрыстырып жіберу керек, сондай болып тұр сендерде. Меруертің айтқан сөз Шерханмен қарсы қойып отыр. Жоқ, сіз жай ғана пікір олардың сұрағы деп қабылдаңыз және жауап беріңіз. Жоқ, жеңіл түрде. Ауыр екен, үміткер болған үшін. Қамо, сен өзің андай қылып тұрсың да, бір дұрысынан қарап отқан жоқсың ештеңені. Просто кірейінде ойнап кете салайын деген сияқты келіп отырсың. Мен ойнап кететін дейді. Сырт көзге қараған кезде, хамо ренжіме, сен де жаңада айтасың ғой, мен сені танымаймын деп, мүмкін мен сені танимын, сен мені танымайтын шығарсың. Бірақ сенің сырт көзге қараған кезде просто ішке кірейінде ойнап кетейін деген ғана. А че, үміткерлерім бәрі шекір ойнап кетіп жүр ма сенің ойынша? Сенің көзқарасың мен басқа үміткерлер айтып жатқан жоқ. Мен көзқарасым сен білмейсің қалай болып жатқанын. Хамо, сен екінші сезоннан бастап білеміз ғой, енді индийский киноларды ойнаған жақсы көресің ғой. Сол жағынан айтып отырмын. Қателесіп отырсың негізінде шынымен де. А бірақ түсінбей отырмын мен қазір, не істеуім керек, қандай ситуация болу керек. Мен қазір үміткер болып келіп отырмын, Дианамен әңгіме айтуым керек мына жерде. Сенің де бұл жерде қаншама отношениең болды, сенің баяғы отношениеңді қазбалап отқан жоқ қой. Жоқ, хамо, кішкене сен өзіңді некомфортно сезініп отқаның көрініп отыр да, содан кейін ойлап тұр да, это наигранно ма депші. Негізі мне кажется, ол ана отвык, неловко себя чувствует и кішкене бүйтіп андай жеңіл-жеңіл сөйлеп отырсың да, соны ана бір жеңіл қарап отыр ма деп ойлап отыр. Негізі мен сені жақсы білгендіктен оны түсініп отырмын. Сен просто өзің неловко чувствовать етіп отырсың, потому что эфирден кішкене отвык. А так, Диана ханым, последнее время, соңғы уақытта хамо қатты, біз сырт араласамыз ғой, қатты аңсап жүр да, мен отношения хочу, мен кәдімгі серьезно жүргім келеді. Уже бір ойы бұрында да енді серьезный болған ғой, бірақ соңғы кезде прям соған бүкіл күшін соған салып жүр да. Жаңа Дианамен енді мен білмеймін, мүмкін бір ойы бар болса бар шығар, ол факторды ешқаққа сырып алып тастай алмаймыз иә біз. Бірақ орталарыңа жаңа адам түсті түспесін, әйтеуір екеуің бір бірлеріңнен алшақтадыңдар ғой. Бірақ енді мен, например, қуаныштымын сен аренаға келіп отқаныңа ше. Главное, нәтижелі болсын и все. Диана ханым, айта кетейінші осы жерде бір минут иә. Бағана мен айттым ғой, негізі Диана бізге былай айтып жүрді да, действительно ата анам қарсылығы бар дегенде иә. Ал жаңа мен айттым ғой, ата ана қарсы дегенде жоқ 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 деп микрофонды алып жатыр. Сонда получается, менің былай пайымдауым бойынша, значит Дианада да сезім бар Хамоқұлға деген. Значит, егер де ата ана қарсылығы тұрған жерде енді жоқ, хамо саған қарсы емес, если что деп микрофонды бағанан бері үндемей отырған қыз алып жұлып алса, мен артық айтып қоймасам екен деп тіледі. Значит, действительно. Диана, өзіңіз алыңызшы микрофон. Айтпайсыз ба? Сезім бар ма хамоға? Диана ханым, осы жерде айбат Жұлдыз мырза сезім бар дейді. Жоқ. Біліп отыр, жанында отыр. Айза, Диана ханым, негізінде я алдында Диана гүл келген болатын. Сол гүл келгенде ортаға шыққан кезде мен айтқан болатын, мүмкін гүл хамоның атынан шығар. Өткені менің естуім бойынша 1-2 ай бұрын мен естіген болатынмын, то что хамо и Диана общались. Және де оның барлығы мен көзіммен де көрдім. Суретке бірге жақындап түсу, тығыз араласу, я все это подозревала и сама слышала, и в принципе они общались шынымен де. Сол сөйлесу барысында Диананың сезімі ашылып кеткен хамоға, оны барлығымыз көріп отырмыз қазір. Және де хамоға айтқым келеді, шынымен де неге кешегі жағдайға дейін Аринаны осы жаққа шығартқызып, өзіне айтқызбай, неге өзің алдын ала келе салмадың дегенде ой ғой. Диана. Диана ханым, осы уақытқа дейін иә, менде де үміт болды. Үміт болды дейді. Негізінде былай сөйлескенде прям ойда болсын, енді үміткер болып келемін деп айтқан. Мама, не болып кетті. Сонда хамо неге мама дейді? Жағдай қиындап кетті. Сіз бұлай болады деп ойламаған шығарсыз бүгін келем дегенде. Жарнама, жарнамадан кейін жалғастырамыз. Мәселе кішкене күрделеніп бара жатқан сияқты. Диананың
көз жасы бар. Жарнама кезінде Аринаның сәл ашуланып қалғаны бар. Хамрақұл да түсінбей қалды, не болып кетті деген сияқты. Яна хан, майсам ам, негізде мен қат түсінбей отырмын да. Хамоны, Избасарды, они же все вместе живут же, да? Сендер не істе жүр, сендер үйге барғасын, курс өтесіндер ма, әде қыздардың басын айналдыру, өздеріне қаратып алу деген сияқты. Мұнжақта Диана ойлатыр жылап, махаббат қашын ашылғаны өзі де білмейді деген сияқты ой. Хамо, сіз неге алдын ала өзіңіз прекрасно білесіз, то, что с Дианамен вы были в тесной связи. Неге шығып мойындамасқа, то, что осыға Аринаға дейін, я Диана ұнағандай болды, бірақ я ошибся дегенде мойындаса не болар еді деген сұрақ қой. Я Диана ханым, менде вообще түсініп атқан жоқпын екеуін. Маған вообще ыңғайсыз болып отыр, екеуін әңгімесі шығып атқаннан кейін. Мен Диананы да түсінбей жатырмын да, неге көз жасымды төгіп атсын. Мен Хамоны да түсінбей жатырмын, өйткені сіз онда повод бергенсіз ғой Дианаға. Жоқ, бір аспаннан түскендей қылмаңдаршы, бір сөйлесіп жүрген бәрін көріңдер. Жаңа сен айтып отырсың ғой, үйде... Қыз әшейін мен әшейін жыламайды. Үйде курс деп жатсың ғой. Біз үйге барып алып, жаңа қыз туралы бірдеңе айтпайды екенбіз. Өзіміздің жаңа болашақта дальше не істейміз деген сияқты. А, білмеймін енді қыздар үйде жиналған кезде не айтатынын. Бізде ондай нәрсе жоқ. А, Диананы мен де түсінбей отырмын. Вроде нормально общались. Бірақ мына жерде қазір маған неловко болып отыр, мен мына жерде түсінбей отырмын. Мына жақтан маған грубо кетіп отыр, ана жақтан көз жас кетіп отыр. Сен енді өзің көріп тұрсың да, ол кезде қалай сөйлесіп жүргенімізді. Сен біле тұра неге қазір андай дым түсінбей жатқандай болып отырсың деймін да. Енді мен сендер эфирге кірген кезде мен бірақ рет кіргем. И сол кірген кезде сол барам ғой деген сияқты деген әңгіме болғаннан кейін мен шығып кете салғам сол уақытта. Одан кейін ұнамай қалды, иә, сол әңгіме. Ұнамай қалды емес, мен сол уақытта бір нәрсе істеп жатқан, уборкама бір нәрсе істеп жатқам. Сол кезде сол подписчиктерім жіберді, қателеспесем мен кірдім да, бір минутқа, одан кейін шығып кеттім. А потом одан кейін сендердің сөйлесіп жүрген мен білмейді екенмін негізі. Жоқ, былай ғой негізі. Ер азамат болғаннан кейін барлығымыз негізі былай сөйлесеміз, дұрыс па? Сөйлесеміз. Тем более бойдақпын, былай сөйлесіп жүрдік. Бірақ болады ғой бір. Все, былай достық ара қатынастан өзің секіріп өте алмайсың сол сияқты. И то бұл нәрсе саған дейін болған нәрселер де, немеге ол өткен нәрсені қазып алып отырсың. Бұл жерде қазір мынау әңгіме де маған ұнап отқан жоқ. Одан кейін сен де түсінсең болады ғой. Мен келгім келсе онда Диана келмеді ма саған емес? Жоқ, жарнама барысында Арина айтып жатыр, не болып кетті, мына жақта қазір екеуі бір біріне сезімдерін мойындап, екеуі қосылып артық адам мен сияқты болып отырмын ғой, маған ыңғайсыз деп жатыр. Диананың көзіне жас алып қалғаны, Хамоның осындай жағдайда қалғаны өзін артық адам сияқты санап жатыр. Екеуіңіз қазір бір біріңізге иә сезіміміз бар, бірге болайық, қосылайық, ал Арина артық адам сияқты. Қыздың реніші осы да. Жоқ, түсініп отырмын Диана ханым. Мен енді Аринаны таңдап келіп отырмын ғой, дальше не керек енді? Диана ханым, мен былай ойлаймын да, қазіргі ситуацияда мынандай болып жатқан сияқты да, как будто Аринаның ойы бойынша Хамо бір екі қызбен қатар сөйлесіп жүрген сияқты қабылдап отырсың да, на самом деле олай болған жоқ қой. Сен действительно білдің, Дианамен сөйлескенін барлығын жақсы біліп тұрып, енді сенің қазіргі болып жатқан енді бұл, мен ойлаймын, Хамырқұлға деген бір сезімнен туындап жатқан бір қызғаныш нәрсе деп ойлаймын. Әйтпесе Хамо қазір өзінің таңдауын нық жасап саған келіп отыр. Сен наоборот айту керексің, мен қазір Диананың көз жасын түсініп отқан жоқпын. Диана, сен не үшін жылап отырсың? Жігіт мені таңдап келді ғой деген сенде бір уверен болу керек деп ойлаймын. Жоқ, мен өрт негізі бар ғой, кез келген. Просто, яғни мен қыз болғаннан кейін, мен қыз баланы өзім қыз болғаннан кейін қыз баланы түсініп жатырмын. Мерет, мен орнында сен болғанда сен де түсінетін едің Диана. Просто екеуінің араларына білмеймін не болғандарын, неге екеуі сонда әңгіме шығып жатыр. Ол әңгіме маған ұнап тұрған жоқ, түк ұнап тұрған жоқ ол әңгіме. Неге сол нәрсені жеке сөйлескен кезде хотя бы бір өзің интересің бар екен сұрау алмайсың? Мен сұрадым ғой сізден. Мен саған бәрін айттым ғой. Кеше айттым ғой, ашықсыз Дианаға вот походу бір бәле болған сіздердің араларында деп. Диана ханым, мына сөздерді негізі ұнап жатқан жоқ та, Диана ханым жеке сөйлескен кезде барлығын сол кезде айтқан сияқты едім. Бірақ мына жерде енді Хамо, кеше Диана жылаған жоқ қой, ал қазір қыз болғаннан кейін Диананың көз жасын көріп Арина өзі ыңғайсызданып жатыр. Диана ханым, енді осы жағдайды еске алса, жалпы енді ақтөре, бұл ақтөре деп қоймайын, Хамрақұл енді мына жерде бізге барлық бір толық қуанышымыз үшін Данияр ханзада мен бұл студияға ақтөре жетпей жатыр дейсіз ғой. Жалпы енді Хамоның тарапынан Дианаға менде сезім бар деп айтылған жоқ қой бұл жерде, тек Диана ғана айтып отыр да, және қыздар сендер енді Диана жайдан жай айтпайды ғой. Енді Диана ханым мынандай ғой, қыздар неге сендер болмашы нәрсеге бола үміттеніп қала бересіңдер? Сендерге келіп внимание бөлмесе жігіттер келіп ұмтылып мен саған сезім бар демей жатып, сендер қалай өздерің күтесіңдер? Шерхан, жалпы енді бұл жерде
Жалпы енді бұл жерде мен ойлаймын да, Хамоның өзі кішкене бір сөйлескендері бар, енді қыз үміттенген екен, Хамо кішкене үміт берген екен, сонымен қатар енді Хамо осында жағдай болған болса, кішкене бір дұрыс жағынан жақсы етіп жауып кету керек еді, екеуінің ара қатынасын жаңадай. Достық екенін түсіндіріп кету керек еді. Жаңа айтып отыр ғой, жігіттердің осылай сөйлегенінен үміттеніп қала бересіңдер деп қыздар. Ол сендер білмейсіңдер ғой, біз Хамо екеуміздің қалай араласқанымызды. Например, Жаңа ханым, мына сөздерің мен негізінде қазір тағы да сөйлетесің біреуші. Мысалы дейсіз, Диана? Сөйлететіндей бар ғой. Например, Диана ханым мен үшінші сезоннан кеткеннен кейін бұл одан да жақсы сөйлесе бастады да Хамомен ше. Сол кездерде де айтатын маған үміткер болып келсейш. Ауылға барғанда да типа енді үйдегілермен сен туралы сөйлесем дегендей әңгімелер болған. Өтірік мына жерде күлмей қойыңызшы Хамо. Осындай нәрселеріңіз маған ұнамайды. Ұнамай ақ қойсын енді. Жарайды. Диана, онда мына сұрақты біз қайтадан қою керекпіз екеуіңізге де. Не себепті араласпай кеттіңіздер? Ол жерде біреудің біреуге жамандағаны жай әңгіме сияқты. Өзіңіз айтыңызшы. Жоқ, Диана ханым, сол соны эфирден соң шешу керек сияқты. Шынымен де, қазір айта алмаймын ол нәрсені. Енді барлығы эфирде көтерілді ғой. Диана ханым, оны сыртқа шығып сөйлесу керек. Шынымен де, мына жерді көтере алмаймын. Бұл жерде сыртқа шығып сен ешқандай сөйлесуге ешқандай нең жоқ, сен өтті кетті болды. Диана ханым, бұл жерде бірақ Диана, сіз айтып жатырсыз, сендер білмейсіңдер арамызда қандай әңгіме. Демек сіздердің араларыңызда қыз бен жігіттің әңгімесі болған. Жоқ, ондай емес. Диана ханым, білесіздер ғой, мен үшінші Хамо, ренжімеңіз. Осы үшінші сезонда қатысушы болып келген уақытта мен айтқанмын, мен талабымда ұлтқа қараймын деген нәрселер болды ғой. И соны кішкене Хамо да көңіліне алып қалған ғой. Енді маған ұлты маңызды, Хамо енді басқа ұлттан деп айтқан әңгіме болды. Араларыңызда? Иә. И содан бұл сіздің талап па әлде? Менің талабым болған және ата-анамның да талабы сол қазақ жігітіне деген. Бірақ одан кейін барып білесіздер, үйге қонаққа шақырдық, иә. Сол кезде де былай Хамоны енді ата-анамды енді жақыннан көріп енді таныды ғой, жақсы жігіт екен дегендей болды. Енді бірақ білмеймін қазір мына жаққа іште бірдеңе андай да, аринаға үміткер болып келген екен, мына жерде бірдеңе. Сізге ұнамай қалды аринаға үміткер болып келгені? Ұнамай. Ой, күшті көрініс болады негізі. Диана ханым вообще күшті, күшті картина негізі. Диана ханым, қосып кетсем болады ма, бұл жерде Хамоның ешқандай кінәсі жоқ деп ойлаймын. Бұл жерде жарайды да, кезінде сондай бір сөйлесу болған кезде мүмкін сол кезден бастап егер екеуі отношение болып жатса, бұл жерде арина араласпайтын деді. Как будто сен бір екі қызды екі жақтан бүйтіп әңгіме айтып жүрген сияқты көрініп қалдың да, мәселе ондай емес. Одан кейін Диана, сен өзің жібердің ба сол кезде сол жағынан қарсылық болып? Ата анаң қарсы болғаннан кейін сен өзің қарсы болған екенсің. Сондықтан жібергеннен кейін қазір осы жерде отырып как будто екеуінің ортасына бір от салып бір жылап отқаның сенге дұрыс емес. Жоқ, былай айтайықшы, иә, Диана ханым, мен Дианаға айтқым келеді. Болды ғой, енді ол келіп отыр, осы орындықта отыр менің қасымда, енді жылаудың қажеті жоқ деп айтқым келеді негізі. Жоқ, Диана ханым, мен айта кетейінші осы жерде, иә, неге обязательно тек қана Диананы кінәлеп отырсыздар? Иә, Диана үміттенді, Дианада сезім болды, енді міне қазір Хамрақұл келді, ол ешбір кінәсі жоқ деп. Сен үміт бергенсіңдер, бір бірлеріңмен кәдімгідей сөйлескенсіздер, ол кезде уже жоба шарты бұзылды дегендей мәселе ғой. Біріншіден, екіншіден сразу же арина, сен қазір кәдімгідей қорғаш тауып отырсың ғой, иә. Бірақ не думаешь ли ты то, что негізі Хамрақұл, иә, бір рет сендермен шыққан жоқ па? Он мог бы сыртта біреуді тауып алуға. Именно Диана осы жерде отырғанын біле тұра, то что сезім болғанын біле тұра, именно саған келіп отыр. Сені пайдаланып отқан жоқ па случайно бұл жағдайда? Не деген жаман ойлар деймін да, Диана ханым, былай қарап тұрсаң. Мен кеше қайдан білемін мен бұл сары орындыққа отырып осындай тема болатынын? Білмеймін, қандай бас керек мынандай нәрсе ойлау үшін? Жаңағыдай, иә, мүмкін былай бізде жақсы отношение, қалай айтсам, общение болды, бірақ енді шілей махаббатқа кетіп қалатындай нәрсе болған жоқ қой. Жаңа сен айтып жатсың, мен талабымда деп. Ол талабың мен былай айтсам естімеген де екенмін шыны керек. Бізде нормально болып жүрді, просто жақын арада сол нәрсені естіп қаламын да, и то маған бұр енді Диананың егер үйдегілері осы мәселені көтерген болса, демек Диана отырып айтқан ғой, Хамрақұл маған сезімін білдіріп жүр, біз егер кездессек қалай болады, сол кезде мүмкін осы әңгіме шыққан шығар ортаға. Жайдан жай болмайды ғой, ауадан алып. Иә, ол нәрсені түсініп отырмын. Просто қазір мынандай әңгімелер бір мені несерьезлық көрсеткісі келіп тұрған сияқты да, Диана ханым. Маған қажет емес. Өтті кетті, мақұл, ол достықтан артық тым болған жоқ сияқты еді. Бірақ шы, мен қазір стандартымды жасап келіп отырмын, мысалы мына әңгіме ұнап жатқан жоқ шыны керек. Осындай әңгіме қазір мына таныстықты құртатын сияқты. Онда былай сұрақ қояйыншы, Диана, саған қашаннан бастап үміт күттің сен?
Саған қанша үміт берді саған Хамо? Қай кез, қанша уақыт болды? Қанша уақыт емес, осы 3-ші маусымда отқаннан кейін біз жақсы аралас сол жерде жүрдік. Қосақтың туған күні болды, иә? Жоқ, ол кезіміз 3-ші неде, 3-ші сезонда. А, өткен. Иә, содан кейін жақсы араласа бастадық. Одан кейін мен эфирден кеткеннен кейін де одан да жақсы араластық. Бірақ енді осы қосақтың туған күнінен кейін, иә. Өзім бірақ басында білген жоқпын, ау мен точно менде бар ма бірдеңе, бірақ жоқ па, соған келе алмадым да, потому что мен өзімде мен өзімде андай енді ұлтқа қарайын деп жүргеннен кейін, бірақ сонда да андай қарамайды екенсің да, Диана хан, ұлтқа да қарамайды екенсің. Жоқ, менің ойымша енді Диананың үйінде әкешісімен бірге кәдімгідей абсурдный болатындай нәрсе болатын болып жатса, онда Хамон тарапынан біраз әңгіме болды деп ойлаймын. Просто бұл жерде Диана біраз нәрсені жасырып айтпай отқан сияқты. Жоқ, не қалай болды дегенде, жаңа не дедің соңғы сөзінде, ұлтқа да қарамайды екенсің деп, бұл сөз зачем қазір, не үшін? Бізде бәрі бітті ғой деп қойсай. Басталған да жоқ қой. Бірақ сен әңгімелерің қазір білмеймін, мына быт-шын шарат сияқты бәрі нәрсені. Түсіне алмай жатырмын мен сені вообще. Кеше вроде басың шайқап отырдың, саған сұрақтар қойған кезде мына жерде жігіттер. Басың шайқап, біз блоктамыз, қара тізімдеміз деп. Қазір басқа әңгіме болып отыр. Мен былай ойлап отырмын да, қазір Диананікі маған да жоқ, саған да жоқ деген сияқты нәрсе болып отыр. Өйткені Арина сенің жағдайыңа кіріп отыр да, мен жаңа Аринаға сөйлеп атсам, сен неге Аринаның жағдайына кіргің келмей тұр, Диана, мен түсінбеймін. Не үшін қазір үшінші адам болып бұл ортаға кіріп жатырсың? Өткен бір жағынан былай қарасаң, өткен өтіп кеткен, прошлыйды қазір біз обсуждать етіп отырмыз. Прошлый емес, жаңа жылда келгенде де Хамо өзі жанынан кетпей жүрді ғой, үміткер болып келемін деп. Енді қазір мына жақта шыққаннан кейін мен негізі Арина кеше ортада отқан күннің өзінде де мен ойладым, келмейді, мен до конца келмейді деп ойладым Хамоны. Просто так әшін звандап, әшін сөйлесіп жатыр деп ойладым да. До конца сол сеніммен отырдым мен негізі. Бірақ бүгін, иә, неге ондай сезім, неге ондай сеніммен отырдың? Ой, ойнатпай ақ қойыңыз Хамо, пожалуйста. Өле сұрақ қойға ойнату ма енді? Мен сұрақ қойып отырмын, неге сен кеше басың шайқап отыр, бүгін басқа болып отыр да, уже түсініп. Білмеймін, Диана, мен ашып кетті ғой мен. Андай бұл жерде Диана көп жамандап кетті шыны керек. Может, менен де кеткен шығар ол кезде. Артық, может, көңіл бөлшердің ба деген сияқты. Жоқ, Арина қадам басып келгеннен кейін просто Аринадан қорқып мандраж ұстап отырсың да, біраз нәрсені айтпай отырсың сен негізі. Қорықпаймын. Хадиша. Мен айтқым келеді Дианаға, жалпы сен кешеден бері айтып тұрсың ғой, мен ата анама сөз келеді деген сияқты. Енді сен ата анаңа сөз келмес үшін мына жерде не үшін жылап отырсың деймін да, көз жасыңды көлдетіп соншама бір алып баратқан махаббат та болмапты ғой сендерде. Егер сезім болса, сен мына жерде не істеп отырсың деген сұрақ туындайды да менде, Диана. Жоқ, Хадиша, бұл жерде бар ғой, Диана ханым, қазір Хамрақұл күте тұршы, орынсыз деп ойлаймын. Ана жылдары Хадиша, сен бұрын Мұхтармен таныстық басталмай жатып, осы жерде кәдімгідей жылап отырдың, дұрыс па? А бұл жерде Диана да шынымен де, Диана ханым, мен ойлаймын, қазір зачем ол нәрсені қозғап, мен Дианаға қатысты айтып отырмын ғой. Сен қызды түсіну керексің. Оны қазір қозғап отырсың, Айдана, я не понимаю тебя вообще. Сен қызды түсіну керексің. Потому что бұл жерде кейбір кезде Диана ханым, біз өз эмоциямызға көз жасқа ерік беріп қоямыз. И ол кезде біз ана ойламаймыз да, ой бұл қалай өз-өзімен сақтаймын деп. Қыз жас, и қазір кәдімгідей сезімі ашылып отыр, и сол үшін жылап отыр. Жоқ, бұл нәрсе мынандай болды. Бұл жерде басқа ситуация болып тұр да, қазір Аринамен танысайын деп отқан кезде Диана өзінен өзі жылап, иә, бізде сондай болған, үміттеніп қалдым деген сияқты, ол зачем үштікке кіріп, керегі не оның? Хадиша, байқасаң негізінде осы уақытқа дейін, жаңағы сағаттарға дейін Диана айтпай отырды ғой. Біз қатысушылар өзіміз қайта-қайта қоймадық та, сұрап-сұрап, и одан кейін оның эмоциясы шықты ішіндегі. Жоқ, кешеден бері нәрсе болмай. Тура, Хадиша, алдындағы сенің жағдайың сияқты үміттеніп қалды, үміт берді, болды. Нүктесін қояйықшы осы жерде, мөлдір. Мұхтарды қайта-қайта қозғап, түбіне дейін апарып, керек емес, сол жерде нүктесін қойылды. Біз доспыз дедік па? Доспыз дедік. Болды, оны қайта-қайта қозғап, несін, не қылудың қажеті жоқ. Хадиша, көрген көзге жазық жоқ дейді, мына жерде көрдік. Көрермендерде көрді, сенің жылап отқан барлығыңыз Мұхтарға деп ойладық па? Ойлап қалдық. Ол жерде сендер эфирде қайталап көрсеңдер, мен кімнің сөзіне екен жылағанымды потом түсінесіңдер. Мен ол жерде Мұхтардың сөзіне жылаған жоқпын. И сосын тоқтаңдаршы, мен кімге Хамрақұлға айта кетейінші, енді екі қыздың басын қатырып, білмеймін, ырбың жырбың көп сияқты да сенің, серьезный жігіт сияқтысың былай қарасаң ше. Артық айтсам кешірім сұраймын, бірақ шынымен дедім, мына жерде күліп отырсың, иә, не емес, серьезный болып кішкене, мен осындай эфирді сағынып келдің ба, жаңа даниярға тиісіп жатсың да, сен эфир үшін жаңа не істедің, анау мынау. Сен өзің осы жерден қосылайықтың бағдарламасын айналшықтап шықпайсың, всегда мейрамда келіп ананы бүйтіп кетесің да, зачем олай?
А что, көре алмайсың ба не? Жоқ, көре алмағанда емес. Бұл енді Хадиша ауыр сөйлейді. Жоқ, осы уақытқа дейін жігіттер дауысымызды түсіріп сөйлейікші. Мимді ашып жібердің сен. Этот сөйлейді екен ау деп бір деп айқайлай бермеші, пожалуйста. Мен былай да түсінемін негізінде. А просто көрген нәрсемді айтып жатырмын. А айналыштап шықпайсың деген кезде бұл жақта мен достарым отыр. Бұл жақтағы жұмыс істейтін әрбір кісімен арақатынасың дұрыс. Мимо өтіп баратқанда, былай өтіп баратқанда ақыры осы қосайтан шықтық па? Неге келмеске? Бұл біздің екінші үйімізде өзіміз айтпаймыз ба? Или сен бұл жақтан шыққаннан кейін болды, все, кетесің ба? Олай айтқандардың біразы отыр осы жерде. Так что ондай нәрсе қажет емес. Қамырақұл, иә, сағынған дұрыс қой, бірақ сен... қайта-қайта келіп, зачем олай дейді? Сағынам, че там? И сосын да, қарашы, Қамырақұл, білмеймін, сен түсінбеймін негізінде. Сен... Мана айтып жатсың да, Дианаға мен нүктесін сен өзің қою керексің. Кәдімгі серьезно, сен жаңадан бері күліп отырсың. Мен не істеп қойдым, ха-ха-ха, мен не істеп қойдым, ха-ха-ха деген сияқты. Зачем олай? Сен қазір тағы да Диананы түсіріп отырсың, еще Аринаны да түсіріп отырсың да, былай айтқанда. Өзің сөзіңе мүлдем серьезно жоқ, Қамырақұл. Асхат ханзада меруерт. Хадиша, бұл жер проходной двор емес қой, ол өзі келгісі келсе, келе салатын, шыққысы келсе, шыға салатын, құрметтеп шақырады, содан кейін келеді енді, я шақырғанды қалдырмай. Содан мен Аринаны ойлап отырмын. Арина, мысалы сен қазір почему-то Қамырақұлға ренжіп отырсың да? Хотя он же не виноват в том, что ол жарайды, предположим, даже бывший девушкасы болса да, оларда бұрын отношения болса да, я? Ол мына жаққа шыққаннан кейін қыз көріп, әттеген-ай деп мүмкін, я? Көзіне жас алып қалып жатыр. Но оның кінәсі неде ол жерде? Енді Асхат мен айтпете салайыншы, Асхатаға айтпете салайыншы. Енді мен Диананы да бір жағынан түсініп отырмын, қыз баласы болғаннан кейін. И бір жағынан мен Хамоға қатты ренжіп отқан жоқ, но прошлый, я, конечно, прошлый, но сол нәрсе Дианаға үміт беріп, одан кейін түк болмағандай отырып, еш нәрсе бермедім деген ол ыңғайсыз деп ойлаймын негізі. Екеуіндікі де дұрыс емес деп ойлаймын. Дұрыс жанымызға, пожалуйста. Мына жерде нүктені қоятын Хама ол сіз емессіз. Нүктесін мына жерде мен қоямын. Диана ханым мына жерде қалайсың ба да, эмоцияға қатты бір беріліп қойған шығармын енді, бірақ енді аренаға келіп отырсыз ғой, енді бақытты болыңыздар деймін. Мені кешіресіздер деген ойдамын, кешіріңіздер әрине, бірақ бұл жерде нүктені қоятын мен, так что... Енді қараңыз, Диана, сіз өз сөзіңізге өзіңіз қарсы келдіңіз. Жаңа ғана 5 минут бұрын сіз айттыңыз, мен соңына дейін бүгін Қамырақұл келмейді деп отырдым дедіңіз. Келгенін қаламадым дедіңіз. Тек қана телефонмен барлығы шешіліп бітет деп ойладым дедіңіз. Иә, Диана ханым, мен солай ойладым, бірақ енді келіп қойды ғой. Енді өткен күн деп жатырмыз, иә? Сіздердің араласуларыңыз әлдеқашан бұрын тоқтаса, Қамырақұл неге бүгін келгенін сіз күтпедіңіз? Неге Аринамен таныстыққа ол жігітті қимайсыз? Егер барлық әлде қашан бұрын болып кетсе? Неге сіз әлі де бұл жігіттен үміттісіз? Жоқ, жаңа жылда өзі солай... Жігіттер ойнай береді, жігіттер әзілдей береді, қыз өзінің кербездігін танытпаса. Әр солай айтқан жігітке, сен міне менің достарыма сәлем сал деген жігіттің достарына сәлем салып жүре берсек, біздің қыздық қадырымыздың құны қайда, қыздар? Жоқ, Диана ханым, ондай нәрсе... Бұл айтқан күнде де ондай сәлем сал, ондай нәрсе болған жоқ. Артық айтпай қойыңызшы, бірақ мына жерде... Диана, мен сенің көз жастарыңнан айтып жатырмын. Мен келгенін қаламадым, мен бүйтпедім. Қамырақұл, сіз айтпай отырсыз, мен айтпай қояйын, мен үндемей қояйын деп. Екеуіңіздікі сыртта білмей не болғанын, бірақ бар білерім, екеуіңіздің де істегендеріңіз дұрыс емес. Я, Диана ханым, түсініп отырмын. Болды, Хамо келді Аринаға. Айттым ғой, болды, ештеңе жоқ болды. Иә, мен бағана қызғанып қалған шығар, мен де іште бірдеңе болады ғой, по-любому осы уақытқа дейін күшті араласқаннан кейін ұстай алмай қалған шығармын өзімді. Бұл жерде былай ғой, Диана ханым, жігіттерде болады ғой, мысалы іште жүріп сөйлеседі, нормально сөйлесіп жүреді, когда үміткер келген кезде сезім оянып кететін кезші. Дұрыс па, ондай болып қалады араларда. Может, сондай нәрсе болып жатқан шығар, енді жыламай ақ қойшы құрсын. Мен кінәлім бола салайыншы. Андай... Не болып кетті енді, Хамо? Жылама, неге жылайсың? Жылайтындай нәрсе болған жоқ. Бұл жерде көп пікірлер сен дайыт етіп жүрген шығар. Білмеймін, Диана ханым, өзім жаман кінәлі сезініп отырмын. Күшті бір әңгіме айтамыз ба деп кеп едім. Өйткені көп жағдайда экс қатысушылар болсын, сіздер болсаңыздар, жалпы жігіттер Диананың әлі жастығын, ақкөңілділігін дұрыс түсінбей басқаша пайдаланады. Диана,
үшін жігіттер бос үміт сыйламау керек. Егер болашақ көрмесе, қадам жасалмаса, не үшін бұның барлығы? Қыз үміттеніп қалды, қыз жылап қалды. Ал Арина екі ойлы болып қалды. Бізде жарнама. Қосайық жобасы ортада Хамрақұл және Арина таныстық басталды. Бірақ бұл таныстық басталған кезде ойламаған жайттар да қозғалды. Мысалы, Хамрақұл мен Диананың өткенде араласқандары бір-біріне деген азын аулақ пайда болып үлгерген сезімдері және араласпай екі жаққа кетуі. Нүктесі қойылды деп ойлайым. Ол нүктені Диана мен қойдым деді. Я Диана хам қоя берсін. Бұл нүкте деген әңгіме жоқ қой. Просто бұл жерде артықта ештеңе болған жоқ, мынадай болған жоқ. Просто сол қалай бір солай қалсын болды. Дұрыс па? Жалпы сіздердің пәтерлеріңізді алас-алас деп бір аластау керек. Адраспан ақ күндірші бүгін. Адраспан ақ күндір өзім ақ істеймін. Бірақ шынымен де бір жанын Диана хам бізде негізі үйреніп қалдық бір бірімізге. Мысалы, бес баламыз. Біреу үйге келмей қалса. Сіздің қандай міндеттеріңіз бар үйде? Менің ме? Мен үйде мен ұйықтау дейді Шерхан. Қыдыру және ұйықтау дейді Шерхан. Главный үйге келіп ұйықтасам болды. Мен андай турмен кетіп қаламын Диана хам, көп болмаймын. Иә, ана жақта, мына жақта жүресіз, көлсай. Келем, сол кезде бір-біріміз көрмей қалып сағынамыз кәдімгідей. Әрқайсысының өзінің жеке үйде жаңа орны бар бөлек. Ең жиі үйге келмей қала беретін кім? Шерхан десең, е? Негізі қазір ізбасар үйден шықпайды. Үйден шықпайды? Аха, Шерхан да үйде. Былай ғой негізі Диана ханым. Мойында көрек, мен былтыр не серьезно тірліктер көп жасайтын, өйткені жеңіл қарауға тырысатын әр нәрсегеші. Просто менде бірінші шынайы ғашық болған кездегі ара қатынасым 4 жыл жүрген қызбен, одан кейін менде уже қыздарға сәл сенімсіз болатын да, и жеңіл қарайтын әр нәрсеге. Жаңа Асық атаға айтқандағыдай, последний осы 3 ай болып отыр ма, бір болады ғой, бір жұп болып жүргендерге, қол ұстасып жүргендерге қарайсың деп, почему бы нет, неге мен де сол көрмеймін де. 27, 28 кетіп баратын, үйге барған кезде айтады, ей, үйленсей деп. Әрқайсысында сондай шығар, үйге барған кезде, үйленбей неғып жүрсің, бұл жасың келді ғой 40-қа деп. Тура сол сияқты, папа үйге барам, жаңағыдай, не болды, или сен біртүрлі боласың ба деп ше, кәдімгідей прикол ұстайды да, қыздармен сөйлесе алмайды, тормызсың ба деп. Жоқ, бірдеңе қалап тұрасың, по-любому бір нәрсе шыға береді. Мен қосылайықты өзім қатысушы отқаннан кейін маған бұл жақтың бір ұнайтыны ешқандай жасырып қаламайсың, ешқандай жасырып қалатындай зат жоқ, барлығы ашылады. Мен Аринадан алдым, мысалы қыздармен сөйлеспеудім емес, күнде сөйлесетінмін әртүрлі қызбен. Бұйырса келеді дейсіз ғой, бұйырса барлығы келеді дейсіз ғой мына экран жаққа. Ондай келетіндей ештеңе жоқ менде, келсе де әрқайсысына жауап бере аламын жалпы, енді бірақ бәрі жібермейтін шығар. Енді келгенін көрсетеміз ғой. Және жарнамада бір қызық көріністі байқап қалдым. Барлық қатысушылар сыртқа шығып қалды. Айза мен Хамрақұл бір нәрсеге әзілдесіп қалжыңдасып жатса, Арина мына жақта қалып қапты да, Хамо деп Хамоны өзіне қарай шақырып жатыр. Сондағы байқағаным, Аринаның жүзіндегі қызғаныш бәрібір Хамрақұлға деген, Айза мен сөйлеспе деген сияқты. Я Диана ханым шақырған рас, но мен оның қызғаныштан емес, просто ертең тағы әңгіме шықпасын деп отырмын деген ой. Я мүйіст мойындамайды. Енді қыз ғой. Енді Диана ханым тағы бір әңгіме шықпасын деп отырғаннан кейін неаққа отыршы деп айтқам ғой. Аха, сондай. Айзамен қалай, просто Айзамен бізде ары... Жоқ, маған несі ұнамайды да, келеді қыздарға қолдарына жерлерін ұстайды, чот там деп ше, мені айта раздражайды, это некрасиво со стороны бар ғой, некрасиво. Әдемі емес пе, әлде мен қызғанам ба, екеуінің қайсысы? Қызғанбаймын, ол әдемі көрмейді Диана ханым. Сен қызғанам деп айтпаған ғой, мен істей беремді. Иә, сіз сөйтіп айтсаңыз, мүмкін жігіт тоқтатады. Қызғанам деп. Қалсын. Былай болды, просто Айзамен былай общаться етпегенбіз ғой, бүйтіп сәл болады ғой бір өзіңе бір ұнамайды. Енді танысып жатырсыз ше? Иә, бүйтіп қатын атпайтын, ұнатамын да деп айтпаймын, андай болады ғой, бір араласқың келмейтіндей бүйтіп қарайтындай. Содан кейін бір неде бірдеңе осы жерде кеп кеткеннен кейін сыртта бір сөйлесіп қалдық, сөйтсем нормальный қыз, былай әңгімесі дұрыс. Вот соған айтып жатқанмын, басында сені жек көретін едім, қазір сәлем түзу деген сияқты. И артынша Хадиша келіп қалды, тоже оған да прикол айттым, почти замандаспыз ғой енді. Диана ханым, шынымен де, Диана ханым, шынымен де. Ой, Хадиша,
Хадишамен байқап әзілдесу керек. Хамосыз соны көрмедіңіз бе? Иә, енді бір артық кетті. Жоқ, Хамрақұл я бәрімен сөйтіп әзілдесіп неғып жатыр ғой. Именно Хадиша деп ше. Маған ол жабысқан жоқ қой, іште деген жаға ше прикол ұстап неғып отыр. Вот именно. Жабыстым демеді. Жоқ, просто да сондай қып кетірді. Ал Хадиша ше деген сияқтандай. Ну зачем ол сендер әлі жұптық арақатысқа жеткенде жоқсың әлі? Замандас бізді бұлар түсінбейді, жастар түсінбейді. Жастар түсінбейді. Содан кейін Сумдық қой бұл дейді Хадиша. Содан кейін Диана хан. Шынменде Арина өте қызғаншақ екен. Жынада анжақта отырғанда келді, еще деген келіп алып Хамоға айтып қояды. Вообще жоламашы, сен не үшін жолайсың? Я же ревную дегенде қылып айтып жатыр. Шынменде негізінде ол нормальная реакция. Я ничего против не говорю. Жоқ, Аринаның яшының реакциясы это норма, потому что жігітіне сезімі бар, болашақта жұп болып кететіне сенімдімін, потому что очень гармоничная, красивая пара, почему бы нет? Бірақ сен артық қызғанба, потому что ты его этим можешь отвлечь. Жоқ, ол картинаны мен де көріп қалған негізінде. Хамо бірінші біздің қасымызға келіп, Асхат ағам бәрінің қасына келіп сөйлеп отырған болатын. Сосын Арина бір шақырды. Ол кезде Асхат ағамен сөйлесіп тұрған кезде бірінші шақырдың, ә сен? Сосын барып екінші рет Айзан қасына тұрған кезде екінші рет тағы шақырды. Сол себепті мен ойламаймын, ол қызғаныштан емес, действительно жаңағы артық әңгіме болып кетпесін деген нәрсемен шақырып алды қасына. Бірақ менде бәрібір де жаңағы сұрақ қалып тұрды. Алдағы уақытта сендерде бәрі жақсы болып жатса, кім мінезін басады кішкене? Менің мінезім басу жоқ, қайдам. Енді ара қатынаста қыз мінезін баспай, жігіт мінезін басса бәрібір ыңғайсыз жағдай болады. Ол я екі тараптан, я қыз жақтан көбірек болу керек ау. Бұл жерде мынандай нәрсе істеуге болады, Диана ханым. Егер де шынайы сезім оянып, жаңағыдай ара қатынас күшті болып жатқан кезде, екі жақтың бірі компромисқа келуге болады, чтобы ара қатынас ұстап қалуға, дұрыс па? Ол жерде жігіттерде де мынандай стереотип қалыптасып кеткенде, типа мен жаңағыдай подкаблық болмауым керек, анау мынау. Егер де жақсы көріп тұрған қызыңды бір жерде тыңдайтын болсаң, ол подкаблыққа жатпайды, ол ара қатынас дұрыс ұстауға кіреді, жаңағыдай бір біріңе сыйластығың артады. Бұл жерде мен бұл қорқып неғып кетпеймін, мен өзім мысыммен басып тастаймын. Сол кезде де басқам, қазір де басам. Енді Хамо қыздармен әзілдеуін, ойнауын доғарса, Арина өзінің қырсықтығын сәл басса, барлығы жақсы болып кетуі әбден мүмкін. Демек, бүгінгі күннен бастап ресми түрде Хамрақұл мен Аринаның таныстығы басталды. Хамо, құттықтаймыз. Ұзағынан сүйіндірсін. Соңына дейін жетейік. Бұйыртса, Диана хан. Мүмкін тағдыр шығар кезінде Аринаның өзіңізге үміткер болып, осы жолы барлығы қайтадан айналып орнына келуі. Қойшы, болмайды, мақал айта бермей. Негізінде, иә, Диана хан, мен мына музыканы ауырнай. Тамас дейсіз. Жоқ, одай емес, мынандай ғой, Диана хан, мысалы, мен танымайтын қыз болып келгенде мына жерде қазір қысылатын едім да, шынымен. Қалай болады, не болады деп. Бұл жерде бізде бір плюсы бар. Шамалы болсын, бір біріміз білеміз қандай екенімізді. Yeah. И сол кезде жіберген ошибкалар бұл жолы жібермеуге тырысу керек та. Иә, yeah, сөйтіп көріңіз. Мысалы, Арина жаңағыдай қырсыға бермеу керек. Арина қырсыға бермеу керек, жаңа тыңдау керек мені. Сонымен бәрі жақсы болады. Негізі айтады ғой, жігітін тыңдаған қыз жақсы жаңағыдай. Сен мысалы үйленгендерді айтады, еркекті ер қылатында, жер қылатында әйел деп. Сол сияқты бұл жерде егер де бірге шығамыз жоғарыға, либо вообще бірге төменге кетеміз, сол сияқты. Сенде шамалы поддержка беретін болсаң, маған да уже ұнап бастайды ол нәрсе. Бәрін айтып алғансың. Иә. Енді сізде ең бастысы әйтеуір адал болыңыз ара қатынаста. Адалдықтың туын кірлетпей. Адалмын ғой, Диана ханым, мен білесіз ғой, страшно. Маған да негізі сол керек. Сұмдық тұрақтысыз ғой, иә? А? Сұмдық тұрақтысыз ғой. Страшно. Аха. Бір қызбен тек қана сөйлесіп. Соңына дейін. Негізі қазір данмамен сол керек. Ауылдағылар той күтіп отыр, ата-анаңыз немере сүйгісі келеді. Иә, мына жерде негізі Хадишаның жаңа бір екі пікірлерін естіп жатырмын, бір несерьезно отырсын деген сияқты. Ол мынандай болады екен, жаңағыдай жатыңқырап қаласың да, мына жерде отырмағаннан кейін басқаша ощущение. Қобалжу. Бір жеңіл қарап отқандай болып, мыналардың айтып жатқан сөзін түсінбей, а на самом деле мен ақыры аяқ басып кірдім ба, значит, қай жаққа кіріп жатқанымды әрбір нәрсені ойлап кіремін. Енді мен бір болашақ қатты алға кетіп қалмай, жаңағы бала шағаң әдемі болады деген сияқты. Но болашақ бір күшті болатындай сезіп тұрмын да, содан кейін келдім дейсіз. Иә. Керемет, бұл қадамыңызды құптаймыз. Арина да бұл қадамды бағалайды деп ойлаймыз. Ары қарай барлығы өз қолыңызда, Хамо? Жоқ, екі қолы болсын. Екеуіңіз, жарайды, жарайды, екеуіңіздің қолдарыңызда. Рахмет, Хамо, келгеніңізге. Арина, үміткеріңізді деп айтпай-ақ қояйын. Хамра қолыңызды шығарып тастаңыз, шығарып салыңыз. Келесі жолы тутамасты күтеміз енді сіздің орындауыңызда. Ойбай.